Қант бағасы 61%-ға қымбаттады. Келесі 600-900 теңге аралығында сатылып жатыр. Бағаны ысырып қойған күннің өзінде де құмшекерді кез келген дүкеннен таба алмайсыз. Ал ауыл шаруашылығы министрі тапшылық болмайды деп сендірді. Алайда бұл шындыққа жанаспайды. Салдарынан қанттан өнім шығаратын шағын отандық кәсіпорындар жабылып жатыр. Мәжілісмен Фахриддин Қаратаев вице-премьер Роман Склярдың атына осындай депутаттық сауал жолдады. Мәселенің шешу жолдарын да ұсынды. Оның айтуынша, тарифтік жеңілдік бойынша елге 350 мың тонна қант әкелінеді. Ішкі қажеттілікке байланысты бұл көлемді 1,5 есеге дейін арттыру керек, әрі жеңілдік мерзімін жарты жылға дейін ұзарту маңызды. Өңірлердің барлық жерінде бүгінгі таңда қант тапшылығы байқалып отыр. Оның барлығын жоққа шығара алмаймыз. Сондықтан мынау алдымызда қойған мақсат осы мәселені үкімет тағы да қатаң бақылауға алып, жұмыс атқару керек деп есептейміз.